Жыл басынан бері қала бойынша 2022-2023 жылдар аралығында мүлкін сатқан 113 салық төлеушіден бюджетке 46,5 миллион теңге түсім түскен. Ал 69 жеке тұлға мүлкін сатып, осы уақытқа дейін салық есептілігін тапсырмай жүр. Осыған сәйкес мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары жеке тұлғалардың мүлікті өткізу кезінде түсетін табысын көрсетіп, салық декларациясын тапсыруға міндетті екенін айтады. Егер уақытында тапсырмаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 288-ші бабымен әкімшілік жауапкершілік қаралады. Айта кетейік, жеке табыс салығы бойынша декларацияны есалық азамат мобильді қосымшасы, салық төлеушінің кабинеті, егов портал арқылы, сондай-ақ мемлекеттік кірістер органдарына келіп, қағаз түрінде ұсынуға болады. Салық кодексінің 333 талаптарына сәйкес, мүлікті бір жыл көлемінде атына тіркеп, иелігінен шығарылған жағдайда салынатын мүлік табысы болып саналады. Уәкілетті орган тарапынан 574 салық төлеушіге қатысты мәліметтер келіп түскен болатын, ол мүліктік табыс бойынша. Аталған салық төлеушілерге қатысты бүгінгі таңда тыңдалым хаттары жолданды.